Бүгін апа бізде қияр тұздайын деп жатыр, соған мен көмектесейін деп жатырмын. Сол үшін соның үшін көріңіздер. Мынау біздің огород. Бізде жаңа айттық қой осы қияр тұздаймыз деп, соған қиярдың ішіне хрен кіреді. Соны мен сізге көрсеткелі жатырмын. Бұрында хрен деген мына жерінен келетін, ал қазір уже менің бойыммен бірдей болайын деп қалды. Өте үлкен үлкен жаңбыр Қазақстанда өте көп болып кетті. Қазақстан джунгли болайын деп жатқан сияқты ғой. Біз мынамен қазір қияр тұздаймыз. Бұған, ой, екеу керек. Ой, міне, біреу алдық. Енді тағы үшеу аламыз. Міне. О, бірақ барлығын бірақ алдық. Осының бәрін қазір барып салатын боламыз. Біз деген осы хреннің жанынан осындай жұлдыз құрттар көрдік. Қараңдаршы, мама! Өте көп қой. Бұлар деген гүл болайын деп жатқан сияқты. Гүл ма, көбелек па? Ой, көбелек, иә. Мынаның не деген көп мына жерде? Міне, біз ішіне керек заттарды салдық. Біз бірінші хрен салдық, сосын укроп, сосын чеснок, сосын кейін Бұрыш бұрыш салдың. Салдық. Сосын кейін Лавровый лист салдың. Лавровый лист салдық. Енді қияр салатын боламыз.